Құрметті көрермендер, араға бірнеше үзіліс салып, қазір сіздермен қайтадан жүздесіп отырмыз. Жаңа ғана біз 7-ші топтың кездесуін аяқтаған болатынбыз. Бұл жерде Рафаэль Малет, француз шаңбатушысы 88 ұпай жинаған екен, рекордтық көрсеткішке шамалғаны жетпей тұр. Рафаэль Малет жалпы бүгінгі кездесуде шыны керек жылдамдығы да және мергендігі де қатар сыналған спортшылардың бірі, өте керемет өнер көрсетті. Ал енді қазір 8-ші топты назарларыңызға ұсынатын боламыз. Юсуф Зульфадди, Юсуф Малайзия, Сулейман Аль-Шарини Оман, және де Хамарадинов Шамшиддин Өзбекстан, Хилал Султан Аль-Джабри Омандық, және Тайландтық Фадель Салер, Йорданиялық Бассам, қырғызстандық Аида Ахматова, қытайлық Сури Талату арасындағы кездесу, және польшалық Эмилия Ливия. Бүгін неке осындай 9 спортшы бақ сынайтын болады. 8-ші топ. Негізі осыған дейін біз 8 шаңбатушының өнерін тамашалап келгенбіз. Әр топтан ал, бүгінгі 8-ші топтан неке 9 бірдей спортшы өнер көрсетеді. Қымбатты көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының аясында өтіп жатқан жамбы ату, мажар үлгісіндегі жамбы ату бүгін алғашқы жарыс күні. Бүгін сағат Астана уақытымен 19:00 Қазспорт телеарнасының тікелей эфирінен сіздер 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынының сән салтанатты ашылу рәсімін тамашалай аласыздар. Бұл үшін әрдайым Қазспорт телеарнасы қосулы болсын. Қазір біз осы дәл жамбы ату аяқталғаннан кейін барып сол ашылу салтанатына куә боласыздар. Ал қазір біз Юсуф Зульфадиді көріп отырмыз. Малайзиялық спортшы қазір 8-ші топтың алғашқы спортшысы болып бастап береді. Одан кейін бізде бүгін 9 жаңғы тізімін айтқандай 9 бірдей спортшы 8-ші топта бақсын асады. Қымбатты көрермендер, осы топтан кейін мінекей қазір қамшылап жылдамдығы, ой керемет, атып үлгере аламын ба екен қазір. Юсуф қазір үшеуінде атып үлгерді. Тамаша, 9-2 уақыт көрсеткіші бойынша 9 секундта мәресін кесіп өтті. Дегенмен 0 дәл солай, ешқандай да ұпай ала алған жоқ. Егер қымбатты көрермендер, жамбы атуда дәл осы мажар үлгісінде егер нысанаға бірде бір жебесін дөп тимей, өзі жаңағы Юсуф секілді шауып өтетін болса, онда ұпайы нөлдік нәтижемен қалады, ұпай есептелмейді. Егер екілікке болсын тигізіп, бірақ жылдам өтетін болса, сол жаңағы қосалқы ұпайдан қалған жылдамдықталған ұпай қоржынға жазылатын. Сондықтан да ең бастысы біреуін болсын тигізу керек еді. Міне үшінші жебеде қазір Омандық Әл-Шарияни қазір 4 ұпай жинаған, екілікке тигізген, екеуінде 8-ші топтағы алғашқы ұпай. Оның алдында шыққан Юсуф Зульфадди малайзиялық ешқандай да ұпай еншілей алмаған болатын. Ал қазір өзбекстандық Шамшиддин Хамарадиновтың өнерін тамашалайтын боламыз. Көршілес лашапанды өзбек ағайындардың өкілеген үміті Шамшиддин мінекей мәреден алыс қашықтықта тұрып міне шауып шықты. Қазір жылдамдыққа иек артатын секілді. Дегенмен көрейік, нысананы алғашқы жебе атылды. 3 үлгере ма қазір? Жоқ. Шамшиддин қазір 3-ші жебені айдалаға жіберді. Және 9 секундта өткенмен дәл сол Юсуфтың нәтижесі секілді нөлдік нәтижемен қалып отыр қазір. Бірде бір жебесі нысанаға төп тиген жоқ. Ал бұл Тайланд өкілі Фадель
қазір Султан, Омандық Хилал Султан, Омандық спортшы 9-2. Жалпы бұл орташа жылдамдық дәл осы 9-2 болып тұр әзірге. 3-6 ұпай жинаса керек. Қазір егер жолақта жатқан 5 ұпай, жолақта жатқан жебенің қазір төптісін есепке алмаған екен. Ондай бір күмән тудыратындай бір кездесуде тамашаламадық. Барлығы кездесуде төрешілік халықаралық дәрежедегі төрешілер қызмет етіп жатыр. Сондықтанда төрешілердің жұмысына жақсы баға беруге болады. Ал қазір Таиланд спортшысы Фадел Салор 10 секундта өтті. 2-4 ұпайға еншілеп отыр. Қазір 3 нысананың екеуіне дөп тигізген екілікке. Таиланд спортшысы Фадел Салор қазір 4 ұпай жинап отыр. Осының алдында Әл Шарияни де омандық спортшы 4 ұпай алған. Одан кейін Шамшидинің де көрсеткіші 0-0 баға ие болды. Ал иорданиялық бассам қазір жылдамдығын үдетіп 2 жебені ғана атып үлгерді. 3-ші жебені, иә. Дегенмен 3-ші жебесі төп тиді ма, қазір көрейік. 10 секундта өтті. Бәрекелді. Екілікке тигізген, бірақ уақыты 10 секундта. Ар жағындағы 10 секунд енді қоржынға жазылатын болады. Ұпай болып, сондықтан мекей қазір бастамды жоқ түйіні. 12 ұпай бар қазір алғашқы айналымның өзінде. Ал қырғызстандық мерген ару Аида Ахматова қазір некей қиқулаған жанкүйерлер қошеметін көріп отырсыздар. Тамаша. Екінші жебе, үшінші төртеу атып үлгере ма? Жоқ, атып қажет емес секілді қазір Аида үшін әрине. Дегенмен әйтеуір тамаша. 4-2-6 ұпай қазір. Міне, Аидаға бәрекелді дейміз. 6 ұпай жинап отыр қазір. Тамаша, Аида керемет қарқынмен бастады. Неке Аидаға деген қошеметті де көрдіңіздер. Жанкүйерлер қиқулап, қырғыз қыза жарыс жолына шықты деген кезде айғай беріп қолдап отырған жанкүйерлерді көрдіңіздер. Қытайлық Талату Сури. Талату қазір ай, мінекей тамаша. Қазір жоқ дегенде Талатуда 4 ұпай жазыла ма? Бізге бір қарағанда мына жерден 10 секунд өткен екен. 4 ай, жоқ, 3-ке. 3-ке дөп түсірген екен қазір. 3-тікке сөйтіп қазір 3 ұпайдың өзі жаман емес жалпы. Енді соңғы болып қазір 0-3-0. Ортаңға санға дөп көздеген Эмилия Оливия қазір Балек Аруа мінекей бастады. 3 жебей ғана алған екен қазір. Атып үлгеру керек қазір Эмилияға. Әйтпесе қарсыластары да жап-жақсы ұпай жинап жатыр. Ай-ай-ай. Үшінші мүмкіндігі қазір. Үшінші жебені жерге атты. Зеро. Тағы да зеро. Міне, үшінші зероны көріп отырмыз. Нөлдік ұпай. Эмилия Оливия Палегарова қазір 14. Оның үстіне 14 секундта өткен. Оның өзі бір көңіл қуантарлық нәтиже емес. Тым болмағанда екілікке дөп тигізіп, одан кейін барып 14-ке өтіп жатса, онда ол басқан кеме түсінуге болатын еді. Бірақ нөлдік нәтиже тіркеп, ал 14 секундта өту ол әрине өте төмен. Дегенмен, осының алдынан шыққан Шамшидин болсын,
Юсуф Позын нөлдік нәтижемен аяқтап отыр. Сондықтан бір айқын фаворит жоқ бұл 8-ші топта, сондықтан мүмкіндік бар. Алда әлі 3 айналым бар, қымбатты көрермендер. Бұл этноауыл Қазанат ипподромына іргелес аумақта шамамен 10 гектар жерде орналасқан алып спорттық кешен. Дәл осы кешенге сіздер де барып қолдау көрсетсеңіздер болады. Билеттердің барлығын осы көшпенділер ойының ресми сайттарында әлі де болсын сатылымда. Ертең сондай ақ дәл осы Жамбатудың Азия стилі болатын айта кетейік. Астана уақытымен сағат таңғы сағат 9-дан басталып 18:00-ге дейін сіздер дәл осы Жамбатудың Азия стилін тамашалай аласыздар. Мінекей қазір күннің шуағы да шығып, мінекей келген жанкүйерлер тамаша көңіл күйде отырғанда байқап қалдық. Ендеше қазір 8-ші топтың 2-ші айналымын бастайтын боламыз. Одан кейін ертең сағат 10:00-де Астана уақытымен Қазанат ипподромында жеребе бойынша көкпардың 1-ші ойыны басталады. Және де сағат араға 1 сағат салып, бұл ойын аяқталғаннан кейін 2-ші ойынды тамашалай аласыздар. Ертең көкпар және көкбөрі. Ал көкбөрі дәл сол Қазанат ипподромында сағат 3-те басталады. 15:00-де ол жерде де сіздер 2 ойынды тамашалай аласыздар. Мінекей қандай тамаша жанкүйерлер үшін, иә, қалай керемет ұйымдастырылған. Қараңыздаршы, бүгін Жамбату, Жамбатудың өзі қызыққа, талас тартысқа толы болып жатыр. Ал енді ертең дәл осы Жамбатудың Азия стилі, көкпар, көкбөрі барлығын дерлік сіздер сол Қазанат ипподромынан шықпай ақ сол аумақта көруге мүмкіндік бар. Сондай ақ жарыс жолына шығатын спортшылардан бөлек бұл жерге келушілерге де оңтайлы жағдайлар жасалған. Сіздер қала аумағына автобустармен қатынай аласыздар. Уақыты да ұзарды. Және де бұл жерге киіз үйлер тігілген. Сол жерде тегін жаңағы түрлі іс-шаралар болып жатыр. Соған барып қатыссаңыздар болады. Әр өңірдің өнерпаздары өнер көрсетіп, төл өнерімізді дәріптеп, кез келген қазақтың жалпы көшпенділердің қалған мұра болып қалған сол керемет ойындарды мінекей сіздер дәл осы Қазанат ипподромынан және етна ауыл кешенінен барып көрсеңіздер болады. Қазір 2-ші айналымды бастаймыз. Юсуф дайын тұр қазір. Малайзиялық міне қазір әнеміне дегенше 2-ші айналымда басталып кетті. Юсуф Зульфади 3-ші жебені қазір дөп тигізе алмады. Жылдамдығы жақсы болды. Шамамен бір 9 секундта өткен болу керек. Бірақ өкінішке қарай нөлдік көрсеткіш 0 тағы да. Алғашқы айналымда да дәл сол нөлдік нәтиже көрсеткен. Иә, 7 секундта келген, бірақ өкінішке қарай бірде бір жебесі нысанаға дөп тимеді. Ал енді Махмуд Сулейман әл Шариани Оман 3-ке тигенін көріп отырмыз. Оман елінің спортшысы Махмуд Сулейман әл Шариани 0-3-0 ұпаймен 9-1 уақытында 9 секундта нысананың үштігіне тигізген. Келесі Қамаридинов Шамшидин, Өзбекстан. Қазір міне дәл осы Шамшидиннің нәтижесін. Қазір бірде бір жебесі дөп деген жоқ. Ал міне келесі омандық Хилал Султан Аль-Джабри. 10.0. Хилал Султан Аль-Джабри 0-3-0 ұпаймен 10-0 уақытында аяқтады.
10 секундта келген, алайда Next archer is Fadel Salor from Thailand. Енді Таиланд елінің жүйткіп келіп, өзінің мергендігін бір көрсетті. Онда үш уақытымен мәреге келді. Ал есептейік. 3-2-3-8 бұл жерде ұпай көрсеткіші. Қымбатты көрермен, өне нағыз фавориттердің бәсекесі қазір. Назарларыңызда екінші айналым, 8-ші топ. Этна ауылдағы дәл осы Жамбату алаңқайында қазір нағыз талас тартысқа толы бәсекелерді бірінен соң бірін тамашалап отырған жайларыңыз бар. Ал енді йорданиялық Бассам Аль-Махана. Онда 9. 0-0-2. Time 10.9 is a result for Bassam Al-Almana from Jordan. Ал қырғыз елінің мерген қызы Аида Ахматова қазір зор қошеметке бөленіп уақыт көрсеткіші де жоғары. Екінші жебесі бағытталды. Үшіншісі текке кетті енді. 12-2. 0-0-4. Уақыты 12-2. 4 ұпайды еншілеген. Дәл ортасына тигізген екен Ахматова Аида. Ал егер сүреден шыға салып қазір бағыттағанда қалай болар еді? Әрине. Сурита. Келесі спортшы Сури Талату, Қытай. Қазір енді Сури Талатудың ұпай көрсеткіші назарларыңызға ұсынамыз. Міне осылай сөреден шығып екінші ай үшіншісін қазір садаққа салып үлгермеді, бірақ соның өзінде төртті 4-0-0 ұпайда қанжығасынан майлады. 4-0-0. Енді 9-ші Эмилия Оливия Трус Кулашка польшалық мерген қыз. Келесі спортшы Эмилия Оливия Трус Кулашка Польша. Ал енді ат өте баяу қазір. Уақыт көрсеткіші. Бұл жерде тым. Соның өзінде үштікке тигізіп кеткен екен. 16-2 уақытында аяқталды. Ар жағында енді 4 ұпай. 4-ке 3 қоссақ 7. Қоржында 7 ұпай. Ұпай санын қайда айтамыз. Қанағат тұтты. Ал міне енді екінші айналым аяқталды. Алда тағы 2 айналым бар. Осы жинаған ұпайлардың саны келесі айналымдарда өзгеретіні белгілі. Ең бірінші кезекте әрине қазір жалпы ұпайды естігеннен кейін әр спортшы сол бір нәтижені жақсарту үшін кеткен олқылықтардың барлығын орнын толтыратынына кәміл сенеміз. Қымбатты көрермен, естеріңізге салайық, ертең Азия стилі бойынша Жамбатудан 0-0-3 Эмилия Олива Жасқаласқа Польша. Уақыты 16-2. Дәл
осы этнау жарыс алаңында өтеді. Сонда қазанат ипподромында көкпармен жалғасын табады. Бұл жерде сонда дәл осы қазанат ипподромында көкбөріден жарыстар сағат 15:00-де басталады. Атола және Батондағы командалар арасында одан кейін аударыспақ дәл осы этнауында 90 келі, 100 келі және 100-ден жоғары салмақтағы балуандардың ат үстіндегі күресін тамашалаймыз. Ал сондай ақ дәстүрлі садақ атудан жарыстар өз бастауын алады. Қазақ күресінен Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Кураштан өзбек күресінен Алау мұз сарайында әуелі 60 келіге дейінгі ерлер бәсекесі 66-73 және әйелдер арасында 27 келі салмақтағы белдесулер басталады. Масыр естіліктен сондай ақ 90 келіге, 105 келі және әйелдер арасында 75 келі салмақта осы Алау мұз сарайында қызықты жарыс болмақ. Сонымен үшінші айналым, назарларыңызда Малайзия елінің өкілі Мохт Зульфатхи Юсуф. Нәтижесі 0-1 бірде-бір жебе дәл бағытталмады. Оман елінің өкілі Махмуд Сулейман әл Шариани жылдамдығы өте жоғары, 4-ші жебе дендалағы етті. 0 бірақ уақыты 9. Ал енді Өзбекстан елінің өкілі Камариддинов Шамшидин. Шамшидиннің асықпай жүріп арбамен қоян алғысы келетін байқап көрілдік. Шамшидиндікі де Өзбекстан елінің спортшысы Камариддинов Шамшидин уақыты 12:07. Хилал Султан Аль-Джабри Оман елінің спортшысы. Оманға негізінен жылдам жылқылар кейде тап болып жатады. Осы алғашқы топтардағы сайыста біз міндетті түрде осындай бір жағдай көрген болатынбыз. Қазір бұл жерде енді 3-2-5 көрермендерге 555 деген ұпай. 3 ұпаймен онда 3 уақыты техникалық ақаулар болып жатады. Кешірім сұраймыз, бірақ дегенмен де ұпайды еншіледі. Фадель Салор назарларыңызда. Таиланд елінің өкілі ақбоз атымен қазір қанша ұпайды еншілейді? Бірінші мүмкіндік, екінші, үшінші, төртіншісі енді сараға дәл жете қоймас. Бірақ 5 ұпайды еншілеген екен. Иә, біріншісі 2, 3, осылай уақытпен де арпалысып нысанаға да жебені дәл тигізген Таиландтың мергені Фадель Салор қазір жарап тұр. Йорданиялық Бассам әл Алмхана келесі болып жарыс жолына шығу керек. Ескерте кетейік, осы жарыс жолына спортшыны шақырғаннан кейін 3 минуттан кейін келмесе оны есепке алмайды. Барлық нәтижелері жойылады, сондықтан спортшылар осы ережеге мұқият болуға жетті.
Жалпы келген уақыты 10-8. Жоқ. Бір де бір жебесі қазір. Ешқандай сандыққа дүптілмеген. Ахматова Аида. Нағыз жанкештілік. Батыр. Қырғыз елінің. Бұрындыса. Міне. Екі. Үш. Төртіншісіне мүмкіндік бар. Бесіншісін. Бесіншісінде көрді. Бірақ үш ұпай еншілеген Ахматова Аида 12-де 3. Уақыт көрсеткіші бойынша бәріге келді. Тәуекел түбі жел қайып өтесіңді келесіңді кеші. Соңғы мүмкіндігінде де тәуекелге белгілді. Қырғыздың Аидасы. Ал қытайлық Сури Талату 8-ші болып жарыс жолына шығуда. 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші қазір 6-шысын көреді енді. 6-шысы енді айдалады кетті. Сури Талатудың 4 6 болу керек, егер есепке алса. Жоқ, төртті ғана есептеген екен. Сури Талатудың ұпайы көрсеткіші. Эмилия Оливия Трусколашка, польшалық. Енді Польша аруы қазір. Next archer is Emilia Oliva Truskolaska from Poland. Шылдамдық баяу. Екіншісі үшіншісі еттен беді де. Осылайша жарыс жолын аяқтады, бірақ өкінішке қарай бір де біреуі 11-де 7 уақытында ұпай саны Қазір енді келесі айналымға дайындалуға асықты. Спортшылар қымбатты көрерменнен де алда 9-шы және 10-шы топтың осымен 3-ші айналым аяқталды. Айналымды көреміз. Әзірге 3-ші айналым аяқталды. Енді соңғы мүмкіндік, яғни 4-ші айналым. 9-шы топтың спортшылары дайындала берулеріңізді сұраймыз. 9-шы топтың спортшылары Мухаммад Валюддин Мухаммад Малайзия. 10-шы топтағы 9-шы топтағы спортшыларды қазір келесі жарыс жолына шығуға дайындық жүргізе беруіне шақыруда. Міне, отандасымыздың есімі аталған тұста жанкүйерлердің қалай қошемет соққанын естідіңіздер. Демек 10-шы 9-шы топтар өте біз үшін нағыз қызыққа толы болмақ. Себебі Айтбек Сарбай мен Ералхан Айкөз болсында өнер көрсетеді. Үш бірдей отандасымыздың өнеріне тамашаладық. Біз бүгін соның ішінде тағы да бір мәрте естеріңізге салайық. Абзал Тұлыбеков 3-ші топта өнер көрсетті. Оның көрсеткіші жаман емес. 74 ұпай жинады. Одан кейін алда 9-ші топта 3-1 отандасымыз шығады. Бұл жерде Айтбек Сарбай, Батыр Бексауыт және Ералхан Айкөз. Сонымен 4-ші айналым Мохт Зульфади Юсуф Малайзия. 4-ші айналымда қазір қалай өнер көрсететін көретін боламыз. Әзірге Сәйгүлігі Асау жүйткіп
жылдамдықты үдетті, бірінші мүмкіндік кетті, екінші, үшінші жебе дәл түспеді де. 7-8. Қазір міне, 2 ұпай дейіншілері, демек қалған уақыт көрсеткіші ұпай болып жазылады. Зульфади Юсуф бұл жерде қалған уақытын қалған ұпаймен айыр бастайтын болады. Ал Махмуд Сулейман Әл Шариани Оман елінің өкілі. Оманның сарбазы Махмуд Сулейман Әл Шариани назарларыңызда. Осыған дейін ол бірде бір ұпай еншілемеген, бірақ уақыт көрсеткіші жоғары. Бұл жолы да сәттілік серік болмады, өкінішке қарай. Махмуд Сулейман Әл Шариани қаншасы бүгін бірде бір ұпаймен байланбады. Ал Хамрадинов Шамшидин. Хамрадиновтың нәтижесі өзінің көңілінен шықпайтыны белгілі, себебі бірде бір жебе санағаты енді. Ал Хилал Султан Әл Джабри тағы бір Оман елінің өкілі. Әл Джабридің жылдамдығы жоғары, екінші мүмкіндік. Бірақ өте кеш болды. Өте кеш болды. Сөйледен шыға салып осындай бір шабуыл дайындалу керек. Өкінішке орай 0 ұпаймен аяқталды. Уақыты 9:09. Келесі спортшы Фадель Салор, Таиланд. Фадель Салордың негізі асықпай жүріп арбамен оқ алатын, қоян алатын сондай бір өте талантты, нағыз шебер, өзінің ісіне мығым қарайды. Әрбір бәсекеге жүйелі жоспар құратыны белгілі. Міне нәтижесінде 4 ұпай еншіледі. 0-4-2-0. Уақыты 10:05. 10:05 уақытында 0-4-2-0 ұпаймен тайландық спортшы Фадель Салор. Next competitor Basam Al Khanam, you can go, Dragistri. Келесі спортшы Иордания елінен Басам Аль Альмана. Қазір міне Басам Әл Альманана көріп отырсыздар. Бірінші мүмкіндік кетті, екінші мүмкіндік өте кеш болды, және өзі ниеттенбеді де, және бір көздегені бірден екіге тиіп отыр. Қазір Басам Альманана 11:00 уақытымен 2:00 ұпаймен. Келесі кезегінде Қырғызстан елінің өкілі Ахматова Аида назарларыңызда. Ахматова Аида бірден сөреден шығып қазір. Ахматова Аида Қырғызстан. Міне қолдау. Қошемет бар. Осы жерде міне басталды. 2, 3, 4, 5, жоқ. 6-шысы қазір. Астындағы тұлпары ыңғайсыздық. 9:02 ұпайға дөп тиген. 2:02:04. Ал келесі болып тағы бір
қытайлық Суриталату трагис бір екен берген Суриталату. Қытай елінің спортшысы Суриталату. Бұл 8-ші топта жалғыз ғана қытайлық өнер көрсетуде. Осыған дейін 6-шы топта екі бірде қытай спортшысы бақ сынаған болатын. Жақсы, Суриталату қазір. Төртінші мүмкіндігінде үш деген ұпайға қол жеткізіпті әзірге. Келген уақыты 11:05. 3:00 on the target, the time is 11:05. 3:00 ұпаймен 11:05 уақытында аяқтады. Қытайлық. Ал енді спортшы Суриталату. Бұл 8-ші топтың соңғы жарыс жолына шығады. Бұл Эмилия Оливия Трускуласка, польшалық спортшы. Уақыт көрсеткіші 11:12:05 тигізгені 0. Бірде бір ұпай есепке алынбайды. Санаулы сәттерден кейін қазір жалпы 4 айналым бойынша жинаған әрбір жан батушының ұпайы қорытылып шығатын болады. Сонымен жарыс жолына шыққан 8-ші топтағы спортшыларды тағдырмен назарларыңызға таныстырып өтейік. Бірінші болып жарыс жолын бастаған Мохт Зульфади Юсуф, екінші Махмуд Сулейман Әл-Шарьяни Оман елінің өкілі, Хамарадинов Шамшидин Өзбекстан және Хилал Султан Әл-Джабри Оман елінің тағы бір өкілі жарыс жолына шыққан болатын. Және Фадель Салор Таиланд елінің мергені, Басым Әл-Альмана иорданиялық, және қырғыз елінің мерген қызы Аида Ахматова Суриталату қытайлық спортшы, және жарысты түйіндеген Эмилия Оливия Трускуласка Польша. Ал жарыс қорытындысы қазір енді арнайы төрешілердің және сол жерде жүрген еріктілердің көмегімен қазір есептеліп назарымызға ұсынылатын болады. Оған дейін әрине тағы да мәрте естеріңізге сала кетейін, біздің осы арнамызға енді ғана қосылып осы венгр стиліне, яғни мажар стиліне әуесі ауған жанкүйерлерге, жалпы бұл стильде спортшыларға 4 мүмкіндік беріледі. Осы 4 мүмкіндікте алған жалпы ұпайы бірге сыналады. Ал әзірге үзіліс, санаулы сәттерден кейін қайта жалғастырамыз.